ешқандай Қытайға бармайды екен, Байсаттан сатып алады екен. Сосын текстильді мизамнан алады екен, оптым. Үш пакет бар. Соның барлығын санаса 30 миллиардтан асады. Айсыстың қанша менеджері бар? 130. 15 жылдан аса бас бостандығынан айыру мерзімі көзделуде. Айстан алдағандар, сонымен екінші бағдарлама жалғасады. Сыртта байқадым, мизам бір деп тұр. Яғни Алматыдағы кейін қосылған елеусіз барахолканың бірі. Оқиғаның бәрі дәл осы жерден бастау алған. Мына жақта шамасы ыдыстар сатады. Дәл осы ыдыстарды елде жоқ, ауада ғана ілініп тұрған бағамен сатқан. Арнайы барып қазір көрейік. Сонымен ыдыстардың бағасы қанша? Маған ең арзан ыдыстар қажет. Знаешь, везде надо только оптом бар? Везде розница бар. Сәлеметсіздер ма, қалыңыз қалай? Дәудамайсыз бағдарламасы арнайы біз деген арзан посуда сататын бөлімді іздеп жүрміз. Арайлым Құлжамұратованың кезінде тұрған жер қай жақ екен? Білмеймін, мына жерде посуда бар, сол жаққа кіріп көрсеңіздер болады сұрап. Жалпы бұл базарда тек қана оптом ба әлде қалай? Білмеймін. Негізі Алматыдағы ең арзан базар осы, иә? Оптом жартысы былай сата береді негізі. Так, ал бесінші қатарға былайынан жүрейік. Айстан алданғандар, бағдарламаның екінші репортажы жалғасуда. Өткенде білесіздер, жалпы Арайлым Құлжамұратова туралы айттық, үнемі қарасаң, әйтеуір бір үлкен мынандай алып ғимараттың ішінде, цехтің жанында, қасында тау-тау тауарлар үйіліп жатқан. Сөйтсек, ол ешбір Қытай емес, дәл осы мынау Алматыда орналасқан Мизам базары екен. Мизам базарының анау шетінде тұрып, мінекей мен арзан ыдыстарды алдым, оны Қытайдан салдым, ал енді Қазақстанға жөнелтілді деп айдас банға бірақ шығарған Арайлым Құлжамұратованың жалпы жүйесі қандай? Бұл жерде шынында да желілік маркетинг па, әлде пирамида ма? Міне, бүгінгі екінші бағдарламада осыны даудамай санықтаймыз. Елімізде жалпы саны 7033 базар бар. 1 миллион 200 мың адам базардағы сауданың арқасында күн көруде. Атышулы айыстың арзан ыдыстар сатылатын 5-ші қатарына келдік. Мінекей, байқасаңыз сөренің ар жағында әйгілі Викалина. Бұл деген 25 мың тұрады, алайда бұл әлгі қыздың көрсетуінше 2,5 мың тұрады. Осының 2,5 мың деген міне арзан посудалар басталған. Алайда байқасақ, бұл жерде міне ішінде ешкім жоқ. Мына жақта алдымыздағы мынадай бутиктардың бәрі де жабық тұр. Арзан ыдыстарға тықыр таянғанын осыдан білуге болады. Ал қандай ашық бар екен, бүгін кім сатып жатыр екен, қазір көреміз. Әлгі айтқан 7033 базардың басым бөлігі 60% Алматыда. Мәселен, барахолкадан кеткен қан базарда 30 мың адам күнделікті нәпақасын тауып жүр. Алып базардың ақшалай айналымын нақты есептеген ешкім жоқ. Тәулігіде миллиардтаған теңгеге сауда жасалатыны анық. Жалт-жұлт еткен ыдысты жақсы көрмейтін әйел адам жоқ. Білесіздер, бәрімізде қызығамыз. Өз басым осыны бір жыл бұрын аламын деп, мінекей әлі де қол тимей жете алмай келе жатырмын. Алайда, қараңыздар, жалпы бұл Арайлым Құлжамұратованың құрған жүйесі дейміз бе, қалай басталды? Мысалы, мынандай тосап құйғыштарыңыз, қараңыздар, жылтырап тұр. Бұл деген 3,5 мың теңгеден сатылып жатыр. Ал Арайлымның ауадағы каталогында бұл 900 теңге. Және бізде Қазақстанға өте қажет болған мінекей мынандай киім үтіктегіш, немесе киімнің қыртысын жазатын. Бұлар 15 мың теңгеден, алайда Арайлымның ауадағы каталогында 1000 теңгеден. 1000 теңгеден киім қыртысын жазатын алайық дегенде, әрине, бүкіл әйел жүгіргенде ала қойған. Міне осылай бір-біріне жеткізген, олар ана чатқа жеткізеді, чаттағы 500 әйел ауылына жеткізеді, ауылдағы әйел тағы көрші ауылға жеткізеді. Осылайша шамасы қазір айыстың құрбандарының саны 10 мыңға жетті дейді. Құрметті клиенттеріміз, сіздерге жақсы жаңалықтарымыз бар. Осында бізге Катерина ыдыстар келіп жатыр. Амансыздар ма, қалдарыңыз қалай? Таудамайсыз бағдарламасы арнай келіп қалдық. Мен арзан ыдыс іздеп жүрмін, оның ішінде ең арзан. Бар мындайлар сіздерде? Жоқ. Жоқ? Мына қасық қаншадан? 6500. Мінекей, мына жерде 6 қасық, иә? 6 қасық, 6 пышақ. 12 адамға арналған. 12 адамға арналған. 6500 теңге. Жеңілдік деген бар ма? Бізде ондай жоқ. 6000-ға болады. 6000-ға болады, иә? Ал одан да төмен? Одан төмен жоқ. Одан төмен жоқ. 5000-ға? Жоқ. Көп алсам 4,5-ға бола ма? 4000-ға? 4,5-ға жоқ. 4,5-ға жоқ. 2000-ға? Сіз жайлап айыстың темасына барып жатырсыз ғой. Иә, мен айтайын дегенім, жалпы осы қасық енді айыста қанша тұрды? Айгерім Құлжамұратовада. 1000 теңгеден. Ал қыздар осы 1000 теңгелік қасықтан тез-тез ала қояйық дегенде сіздер не істейсіздер?
Жапатармағай, өзіміз қалтамыздағы ақшамызды салып тұрып, 100-деп, 200-деп сатып аламыз. Бір түнде акция болады, бізде акция деп шығарады, юқтамаймыз, түнгі сағат 2-3-ке дейін, 4-ке дейін отырамыз, акциясы қашан болады екен деп. Содан құрғалып қалмайық деп. Мысалы, мына ыдыстың, яғни 4 набор екен кастрюльдердің бағасы қанша? 11500. 11500. Бұны ең арзан дегенде оптым алса қанша болады? Оптым алса 11500 теңгеден кіріп тұр. Қытайдан барып өзім сол жақтан алып, жол ақысын бәрін қосқанда 11500 теңге шықты. Ауылдарда қаншадан сатылып жатыр? Дүкендерде, қалада? 18-20 мыңнан. Міне, дүкенде 18-20 мыңнан сатылады. Қытайдан келу бағасы 11500 таза шығады. Ал арайлымның парақшасында? 3000 теңге. 3000 теңге. Сенесіз бе? Жоқ, мен сенбеймін. Алайда 10 мыңға жуық әйел дәл осыған сеніп, міне осылай арды албаудың құрбаны болған, иә? Вот, жду, хожу, как в музее. Олар тек қана жаңа лимиті асқандықтан, тек арайлым Қожамұратоваға емес, оның туысына, туған інісіне, бөлесіне, құдашасына, жалпы енді чектердің бәрі сақталған ғой. Ол адамдардың бәрі де тергеліп келді. Міндетті түрде осы іске қатысушы бар. Қандай да бір қатысы, кішкентай ғана қатыстылығы бар адамдардың барлығы сұраққа алынды. Олардың да осы іске қатыстылығын тексерудеміз міндетті. Алғашқы бағдарламада сұхбат берген Алматы полициясының ресми өкілі осылай деді. 2 жыл бойы арайлымның арқасына табыс тауып, ақылы чатқа халықты тартқан менеджерлерді не күтіп тұр? Менеджер деген кім және оның қызметі? Яғни арайлым Қожамұратованың еліміздің әр аймағында кемінде 200 менеджері, былайша айтқан кезде көмекшісі, оң қолы тікелей жаңағы сауда жайлы айтатын көмекшілер болды. Ол 200 менеджердің әр қайсының кемінде 5-10 менеджері тағы болды. Ал мысалы бір дысты оның түк арзан емес екен біле тұра, бірақ оны арзан деп әлгі чатқа салып сатады. Сонда енді олардың бәрін біле тұра, бірақ арғырытай халыққа ыдыс сатып немесе таратқан әлгі жалған ақпаратты, олардың тағдыры не болады? Қой әйел Айс Мұратов атты жауапкершілігі шектеулі серіктестік ашқан. Ашты деген аты болмаса, серіктестік атынан бірде бір қаржылық операциялар жүргізілмеген. Қол астындағы менеджерлер миллиондаған соммаға сауда жасағанымен тауарлық чек, үстеме шот ешқашан болмаған. Мына жерде бір 5-6 адамның артында где-то 2 миллиард теңге тұруы мүмкін. Потому что каждый өзінің адамына 600, 200, сіз қанша миллионға? Мен 300 миллион. 300 миллион теңге. Ал сіз? 194 миллион. 194 миллион. Ал сіз? 11. 11 миллион, 194 миллион, 300 миллион теңгеге тапсырыс берген. Арайлым Қожамұратова деген осы базарда тұрып, сатып, арендатор болып, сіздерде қандай да тіркелген ба? Жоқ, бізде осында арендатор ешқашан болған жоқ. Вообще у них везде, у павильонда и у низамда, есть когда дус сад пойдет. Что по халаву лезть? Игорь, да, мысал на казер сиди, ханча мажалгал уж арендатор вар. Адал, сауда жасап, екіжыл, бір жарым жылда 30 миллиард тенге табу. Жоқ, ондай бородичкин жоқ ондай. 300 миллионға қанша тауар келуі мүмкін дейді? 300 миллионға тауар көп деген келуі керек. Өзіңізге не алмайсыз? Қазір мен 300 миллион емес, ағай. Мына жерде 300 миллион да жоқ. Сізде склад бар ма, жоқ па? Склад жоқ менде. Енді сол бір состав қайда қойын деп едіңіз? Тауардың жүріп өту жолын трекер дейміз. Мәселен шаугім. Оның Қытайдағы зауыттан өндіру бағасы 9 доллар. Бір шаугімнің шекарадан өту құны 3 доллар. Оптовиктің қолына тигенде ол 20% көтерме бағасын қосады. Яғни зауыттан 9 долларға өндірілген шаугім Алматыға жеткенде 15 доллар болады. Курспен есептесек 6930 теңге. Мұндай шаугім айыстың чатында 1000 теңге тұрады. Біздің айтатынымыз басқа арендаторларға, басқа алушыларға біздің базарда ондай болған жоқ. Бізде ондай алаяқтар жұмыс істемейді. Бізде бәрі договормен, заң түрінде бәрі жұмыс істейді. Ал міне, договор демекші, осы жерде ең басты минус қыздар сіздерде, бірақ та келісімшарт болды ма? Болған жоқ. Болған жоқ. Мені товарым келіп жатыр. Сенсең, сенбесең болса, мені товарым, мені сықаладым. Мен товар беріп жатырмын. Алып жатқан қыздарды көрдік, одан кейін біз сендік. Одан кейін оның жолдасы сол кезде актер тұғын. Ержан деген. И өзі қайырымдылықпен тоқтамай жұмыс жасайтын. Соған сендік біз, сөйтіп салдық. Ержан
Нұржан Жарылқасынұлы отандық киноактер. Оннан аса киноға түскен кәсіби маман. Кезінде Елбасы райлы «Менің балалығының аспаны» және «Көшбасшы ролы» фильмдеріне түсіп атағы аспандады. Айстың арзан ыдыстан жарқыраған сәтінде қасында болып, ел жұрт алдына бірге шықты. Көп клиент арайлымға емес, танымал актерға сенім білдірген сыңайлы. Қанша ай немесе қанша уақыт жұмыс істедіңіз? Бір жыл. Таза бір жыл ақша салынды ғой. Бір жылда өзіңіз табыс таптыңыз ба? Бір жылда өзім табыс тапқаным, көрген 100-200 теңге табыс тапқаным, біз үстіне қосып отырдым. Мен бір жарым жыл жұмыс істедім. Бір жарым жылда өзіңіз қандай табыс, қандай пайда таптыңыз? Мен өз жерде, ол жерде өзімнің табыс қалтама басқан жоқпын. Мен мына жерде жаңа көйлек көншек саттым ғой, айттым ғой мен сіздерге өткенде. Жаңағы инстаграммен киім кешек саттым. Сіздің атыңызда қанша адам бар? Менің атымда 256 адам бар, 5 менеджерім бар. Енді бәрі өзіңізде менеджерсіз, иә? Иә, өзімде менеджер. Ұлғашан менеджермін, 11 миллион теңге салынды, плюс-минус. И осы қазір ташқы сүріп, өзім жұмыс істеп, әйтеуір бір-екі адамның бір чайнигін бір несін ашасын. Көшешінен қалай жасады енді? Перевод қой, бәрі перевод, кәсіби перевод пен тока. Кеше ғана менеджеріміз деп артындағы жүздеген адамға өздерін жұмыс беруші сезінген әйелдер тағдыры енді қыл үстінде. Арайлым айтқан арзан тауардың нарықта жоқтығын әрқайсысы қазір біліп отыр. Арайлым Қожамұратова бізге фото сатқан жаңағы, сурет сатқан, біз сурет сатып алғанымызды кейіннен білдік. Бірақ іштей өзіңізді де жаңағы Арайлыммен біргемін деп сезесіз болса? Жоқ. Кінәлі сезінесіз ба? Сезінбеймін әрине. Мысалы, мен кінәлі болсам, мен қалтамда емес ақшаның бәрі Арайлымның қалтасында. Мен оны дәлелдеп сотта бере аламын. Сіз арасында 1 миллион 2 миллион тығып алып қойдыңыз? Жоқ, ондай болған жоқ. Бүкіл әлемде 700 мың теңгеге сатылып жатқан айфон Арайлымда 117 мың теңге екен дегенге сендіңіз. Сендіңіз. Мынандай сендіңіз. Можно было поверить в это. Кстати, хочу добавить. Кажется, сейчас обсуждается вопрос, что участники, вовлекающие других людей, вот финансовые пирамиды сами, тоже станутся участниками. Арзан ыдыстың ханшайым атанған айыс жайлаңыз желдей есті. Гу-гу, ду-ду. Жүрген жері той, салтанат, марапат, саудагерлердің ең мықтылары ғана жанына ілеседі. Кеше ғана ешкім танымаған Қызылордадан келген жалаңаяқ қыз бүгін айыс ханым, айыс патшайым атанды. Арзан ыдыстың бағасына жанындағылар бас қатырған жоқ. Тауардың қай жақтан, қандай жолмен алынғанда ешкімді қызықтырмады. Жақсылықтан жаңа ләззат табатын, талай жанға тартқан сыйға ғажап күн. Әрқашанда Алла сені қолдасын, маңдайына біткен қызы қазақтың. Айысқа арнап, одалар жазылып, ән шырқалды. Елдегі қайырымдылығы сегіз шараның басында Арайлым жүрді. Артынан ерген жұрттың көптігін көрген келіншек, баюдың жолдарын айтып, үйінде ақылы тренинг өткізе бастады. Айысқа өнердегі танымал жандар жақындап басыйды. Қожамұратова ел ақшасын оңды-солды шашты. Мы все твоя команда. Ержан, как всегда, остается. Шетке қарай, ты наша. Өздігінен көлде аққан ақша Арайлым Қожамұратованың банк шотына сыймады. Туған бауырларының, күйеуінің және туыстардың шотына жіберілді. Айс Мұратова жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мөрі, бин нөмірі бар. Алайда жаңадан ашылған және мемлекетке бір тиын салық төлемеген деп ақпар берді Алматы қалалық кірістер басқармасы. Склад полный тауып отыр. Мына жақта түнгі 12-де зат келіп жатыр, Катериналар. Арайлымның тауары неге тым арзан дегенге өзі мен тікелей Қытай зауытынан алам, және түнгі жеңілдікпен деді шымырықпей. Оның үстіне маған беретін тауар зауыт ақауларынан қайта құрастырылып жасалынды деп қосты. Алайда Қытайдың алып өндіріс шаһарын аралаған біз тұрмыстық техника ешқашан ақаудан қайта жасалынбайтынын анықтадық. Қытайда арзан тауар жоқ. Жалпы тауар арзан болсын, қымбат болсын, ол тау-тау болып үйіліп келу үшін алдымен мынадай ресми карго қажет. Карго дегеніміз не? Ол жан-жақтан дәл осы Қазақстанның аймақтарына таралатын арнайы тауар, жүктер. Енді біздің карго Гуанчжоу қаласында. Біз істеп жатқанға уже 10 жылдан асып кетті. Бірінші клиенттер тауардарын каргоға жібереді. Біз міне қабылдап аламыз. Упаковка былай жасалады. Міне мына жерде көріп тұрсыздар. Мына жерде клиенттің коды жазылады. Мына жерде числосы қай күні тапсырылғаны. Мына жерде килограммы жазылады, мына жерде штугы жазылады.
Сосын тавардың әрғайсы болады. Киім кешек болса, осылай мешокқа салынады. Нанды коробкадар бар, аяқ киім, басқа заттар коробкаға салынатын болады. Сосын міне мынандай жәшіктер болады. Мына жақта көріп тұрсаңыз, міне мынандай мынау сынатын заттар осылай упаковка жасалады. Арайлым айтқанда, екі ортада алты ай бір жыл жүретін товар жоқ. Кез келген тапсырыс Қытайдан ары кетсе, бір айда келіп үлгереді. Қытайдан ең арзан товар бір жылдың ішінде келеді деген, және халық оған сенген. Жалпы арзан ыдыстар бір жыл жүруі мүмкін бе? Жоқ, олай мүмкін емес. Ыдыстың өзі бір айдың көлемінде уже келіп қояды. Бір ай, екі ай. Ол бір жыл деген ол мүмкін емес. Өтіріктің есі? Өтірік қой, е. Фабрикадан шығатын заттар ол клиентке, любой клиентке бір бағамен беріледі. Ол енді біреуіне, сіз айтасыз, шайник 6000, біреуіне 1000 деген ондай болмайды. Арзан зат деген ондай болмайды. Бәрі бір жерден, бір таможнядан шығады, бір раз таможкамен шығады. Сол үшін алданып жүрген кісілерге айтатыным, алданбаңыздар, ресми каргаларға салыңыздар. Айстың қоймалары қайда? Дәл соны іздеп келеміз. Алматының шеті, міне жаңа салынып жатқан, қосылып жатқан көшелер, мына жақта жер кең болғандықтан алып қоймалар, үлкен-үлкен ғимараттар. Сенсеңіз, осыдан алты ай бұрын дәл осы жерден үлкен-үлкен тонналаған фуралар шығып, талай тауар келіп, кетіп жатқан Қытайдан деседі. Шындығында солай ма? Барып білейік. Алып аумақ, мінекей сырты темірмен арнайы қапталған, алып мынандай қоймалар. Әрқайсында бөлек-бөлек товар бар. Мынаның егерде былайынан байқасақ, ішіне кіріп, міне мында сантехникалық бұйымдар, пластик, және мынау шамамен бір 1000 шаршы метр болуы мүмкін. Дәл осындай қоймадан арайлымға тиесілі төртеуі бар деседі. Сәлеметсіздер ма? Арайлым Қожамұратова деген осы жерде қойманың жалғалған, және де Қытайдан келген товар, арзан ыдыс, текстиль өнімдерімен айналысқан. Ол жайлы білмейді екенбіз. Естіген жоқсыз? Жоқ, естімегенбіз. Ал сіз естігеніңіз бе? Жоқ, естіген жоқ. Кешегі осы жылдың мамыр айына дейін мұнда тонна-тонна үлкен алып көліктер, жүк көліктері кіріп жатты, шығып жатты арайлымның қоймасына. Бірақ ол қойма қайда? Себебі біз сұраған, мінекей алдымызда 13 адам тұр, яғни ешқайсы ешқашан ондай арайлым Қожамұратова, яғни Айстың қоймасы бар дегенді естімеген, білмеген. Айстың қоймаларының санап біту мүмкін емес. Елдің айтуы бойынша, яғни жанында жақын жүрген менеджерлерінің Алматы маңындағы Қапшағай тас жолының бойында, арна барахолканың жанында әйгілі базардың бірнешеуі, сондай барлық базарының ішінде, және міне осы жерде бірнеше қоймасы болған дейді. Алайда олардан қазір ізде жоқ. Нұрсұлтан Орынбек арайлым Қожамұратовадан жапа шеккен 100-ге жуық жанның құқын қорғаушы сенімді өкіл. Маған жеткен мәлімет бойынша қазір оның енді лимиті болды, өзінің ипісі болды, өзінің бір фонды болды. Басқасы жеке Каспий голдтарында қаншама миллион операциялар жасап жатыр, оның бәрі күдік туғызу керек еді. Мысалы, қазір сіз Каспий голдтан біреуге 300 мың теңге аударатын болсаңыз, 500 мың теңге аударатын болсаңыз, дереу операцияны тоқтатады да сізге звондайды. Сізге күмәнді операция өзің жасап жатырсыз ба деген сияқты. Заңгер сондай-ақ ұйғамақта отырғанымен айыпталушы тарапынан өрескел заң бұзушылықтар бар екен бас айтты. Бізде қылмыстық жолмен келген заттарды сатып алу және сатуы деген бабы бар. Қылмыстық кодекстің арнайы бабы бар. Соған байланысты қазіргі таңда ол үйде отырып, телеграм чаттары болмаса, гардероб деген инстаграмда парақша арқылы үй тауарларын сатып жатыр. Оның ішінде қымбат киімдері де бар, бренд киімдері, оның әшекейлері де бар. Жалпы алғанда бұның барлығы негізі 2021 мен 2023 жылдың аралығында сатып алынған болса, ол қылмыстық жолмен алған дүние болып есептеледі. Елімізде арайлым сынды Қытайдан, Түркиядан тауарын жарнамалап, халыққа онлайн сатып жүрген байыр көп. Олар нақты еш органда тіркеуде жоқ, салық төлемейді. Халықаралық сауданы әлеуметтік желі арқылы жүргізіп отырған мұндай байырлер ісін заңмен реттеу қажет пе? Енді ол үлкен мемлекеттік деңгейдегі сұрақ. Сонымен қатар, мысалға, жаңа Каспий голд деп жатырмыз ғой, Каспий голдтың жеке жаңағы шоттарына ақшалар салынды. Енді білесіздер, 2024 жылдан бастап бізде жеке кәсіпкерлердің жалпы шоттар декларацияға жатады. 2025-26-та уже жалпы ұлттық декларацияға өткен кезде бұл мәселе оңтайлы шешімін береді деп ойлаймын.
Арайлымдауын алғаш болып парламент мінберінен көтерген депутат Дәулет Мұқаев та байыр мәселесіне үн қосты. Байыр дегенге де арнайы мәртебе дейді ғой, енді арнайы атау беріп, соны мынау салықтық режим органдарының ішіне арнайы ОКЕТ деген өзіндік кодтары бар. Соған енгізу керек деп өзім есептеймін. Одан кейін бұл жерде енді байер деген өзге де мемлекеттермен сауда-саттық жасағандықтан ол Қазақстан ғана емес, өзге екінші мемлекеттің де салық органдарында заңды түрде тіркелу керек дейтіндей өзіндік бір нормаларын қарастыру керек. Алаяқтар ол атам заманнан бері болған, әлі де бола береді, бірақ әр адам өзі қырағы болу керек бірінші кезекте. Екінші кезекте мына мен үнем айтатыным, 50 беріп 100 ала алмайсың, кемпір беріп қыз ала алмайсың деймін ғой. Сондықтан оңай олжа ешқандай жерде жоқ. Оңай нәрсеге, арзан нәрсеге қызыға бермеу керек. Арайлым Құжамұратова үйғамақта болғандықтан өзімен сұхбаттасу мүмкін емес. Жеке шоттарына 150 миллион теңге аударылған туған бауырлар да камерадан бастарын ала қашты. Жаңаорған ауданының экс-депутаты, 25 жыл мектеп директоры болған анасы да жұрт көзіне көрінуге батпады. Біз 2 жыл бойы Құжамұратованы оң қолы болған бас менеджерге бет алдық. Неге мұндай болып кетті аяқ жағы? Қалай өлес? Ләйлімнің артында 5 менеджер бар. Әрғайсының чатында бірнеше жүздеген адам бар. Накладныйларыңыз бар ма қазір? Есте қалған бір қолыңыздағы. Қалай жазылды? Накладныйлар? Да? Бұдан басқа қандай қағаз бердіңіздер? Товарный чек, бір нәрсе, квитанция, кассалық чек. Олар болған жоқ. 2 жылдан бері сенімді қоян қолтық жұмыс жасаған үшін Арайлым бас менеджеріне көлік те сыйлаған. Елдің мис наз бар дейді. Аманатқа қиянат жасауға болмайды. Мен мысалы басқалар сияқты отыруыма болады ғой, Арайлым маған қашан ақшаны қайтарады, сол кезде мен сізге қайтарып беремін деп. Жоқ, мен қайтарып беріп отырмын, өйткені мен бала өсіріп отырмын. Мына аузым қазір пистай қалды деп отырмын ғой. Может, сол елдің қарғысы да шығар. Қарғыстан қорқасыз ғой, иә? Арзан, акция және жеңілдік. Дәл осы үш сөз қоғамның қауіпіне айналды. Осындай жардымаға сенген мыңдаған жандар Айс есімді келіншекке 30 миллиард теңге жиып берді. Бүгін даудамайсыз да. Дәл қазір біз алматылық Гүлғайша апайды іздеп келе жатырмыз. Көп баладың анасы. Шамасы осы үйде тұру тиіс. Саламатсыздар ма? Гүлғайша апайымыз осы жерде мекен. Гүлғайша замандасымыз 7 баланың анасы. Бұл да Айстың оң қолына айналған менеджердің бірі. Қазір көп жұрт Гүлғайшаны өз Арайлымда аңдып жүр. Бір басында 60 миллион теңгенің тауары жүк болып тұр. Мен түсінбедім, мысалы қараңызшы. Мына мен алайық, мысалы бір ыдысты алайық, мына кастрюльдер. Біреуі қанша сол кезде? 2000 теңгеден шығарып отыр ғой бізге. 2000 теңгеден викалина кастрюля. Енді әйел болғасын бізде білеміз, ол кәдімгі асханада жақсы ұстайтын фирмалық. Сіз 2000 теңге тұрады деген өзіңіз сенесіз ба? Бізге өзінің семинарында былай айтылған. Жаңағы викалина заводы шығарылады екен, одан кейін екінші жаңағы не дейміз ғой, бракованный дейміз ғой, соны қайтадан өндіріске береді екен да, повтор жасайды ғой, сол бізге арзан деді. Сосын соларын айсы сатып алады. Айсы сатып алады екен. Товарым қашан келеді деп өзімнің товарымның талап ететін болсам, группадан шық дейді. Шын айтсам, бәріне сендім ғой. Ол кісінің не айтады, сол маған заң еді ғой. Енді көріп отырмын ғой. Алдап арбау мықты еді. Қыздар болыңдар, қытайларым келді, сөйтіп жатыр, не істейміз, алайын ба? 2000-нан қазан шығып тұр екен қыздар, 10 000 ұштыққа толтыру керек екенбіз, не істейін деп айтады ғой бізге. Сосын біз айтып, онда жинап көрейік. Тыпырлап жүгіреміз, акция дейді. Айс алдады демейді, ең бірінші сіз алдыңыз. Мен алдаған жоқпын, мен алданып қалдым. Еліміздегі ең ірі көлемдегі сома бойынша қозғалған қылмыстық іс қазір тікелей ішкі істер министрінің бақылауында. Атышулы дейміз ба? Атышулы. Арайлым Құжамұратова қатысты іс не болып жатыр? Ең бірінші жаңалық осы іс материалдары тергеуге Алатау аудандық полиция басқармасынан Алматы қаласы полиция департаменті тергеу басқармасына күрделігіне орай өткен болатын өндірісінде Алмат Қантарбаев деген жақсы жауапты маман осы істі тергеуге өз өндірісіне алды. Қазіргі таңда осы дерекке
267 адам өз арыздарын түсірді. Олардың тең жартысы ресми жәбірленуші болып танылды. Арайлым Қожамұратовадан жапа шектік деген 267 азаматтың басым бөлігі Алматы, Астана қалаларынан, сондай-ақ Ақмола, Жамбыл, Түркістан, солтүстік және шығыс Қазақстан облыстарымен Ақтау, Атырау, Талдықорған қалаларының тұрғындары. Осы менеджер болып танылған азаматтардың іс-әрекеттеріне қазіргі таңда құқықтық баға беріледі. Егер олардың сол Арайлым Қожамұратов арасындағы делдалдық ролі сипатталады, хронологиясы құрастырылады, шынымен де ақша сол адамға жөнелтілді ма, алда барбау екен білді ма, білмеді ме, оны біз анықтайтын боламыз әділде. Адамдар неге алдауға үйір? Арзан ыдыстың жоқ екен біле тұра саналы түрде алаяқтың құрбаны болғандарға белгілі психиатр Сапар Рахменшеев баға берді. Адам қиялға беріліп кеткеннен кейін ол ешқандай өзіне жаңағы, қалай деп айтсам, өзіне анализ бере алмайды. Яғни неге бұл жерде мынау топтың анау жаңағы топтап кіріп жатыр ғой, түсінесіз бе? Сонда мыналарды ақымақ па не деп соларға ілеседі, түсінесіз бе? Бір жағынан сол да бар, екінші жаңа қиялы бар, мен қазір азғантай ақша беремін де мен зато көтеріп аламын деген сияқты да, түсінесіз бе? Адамның да қиялға беріліп кету нәтижесінде осындай алданып қалып жатыр адамдар. Тіршілік бар жерде адам бар, адам бар жерде сауда жүреді. Айстың оқиғасымен сауда саттық тоқтап қалған жоқ, әлі де Қырғызстаннан, Ресейден, Түркиядан, Қытайдан тауар сататындар көп. Дегенменде бұл репортаж сіздің егер шетелден тауарға тапсырыс берсеңіз, жетірет өлшеп, бірет кесуге нығыздайды. Үлкен сома, үлкен тергеу және ұзақ айға созылатыны белгілі. Десе де біз Арайлым Қожамұратованың ісі соңына дейін жеткенше даудамайсыз бақылаймыз.